басталғанмен әлі бас кеймсіз жүрген қаншама аруды байқаймыз. Жалаң бас жүрудің денсаулыққа зияна келетіні біз айтпасақта белгілі. Ал бүгінгі сән айдарында жылы әрі сәнді жүруге арналған 2019-2020 жылғы қысқы бас кеймдердің топтамаларын назарларыңызға ұсынамыз. Бас киіміңіз өзіңізге құйып қойғандай жараса кетсін десеңіз, бет пішініне сәйкес келетініне мән беріңіз. Мәселен, сопақша келген бетке барлық бас киім түрі жарасады. Сондай-ақ сенімді болу үшін үлкен айнаға бірнеше рет киіп қарап көрген жөн. Ал барған дүкеніңізде көлемді айна болмаса, таңдауға асықпаңыз. Беті дөңгелек болған қыздар келсе, мысалы, оларға енді былай ұшпұрышты емес, дөңгеленген келген бөріктер, және тоқма, дөңгелен келген тоқма шапкілер өте жақсы жарасады. Беті ұзынша арулар беретка киген жарасады. Ал беті дөңгелек қыздар ше? Беті дөңгелек қыздарға бөріктер, домалақ келген тоқма бас киімдер жарасады. Мамандардың айтуынша, ашық түстер биыл трендте. Сондай-ақ басыңызды жылы ұстау үшін ақшаңызды аямай аң терісінен тоқылған бас киім таңдауға кеңес береді. Сапалы бас киім көп жылдар бойы гардеробыңыздың сәнін келтіріп тұрады. Биылғы жылғы сәндік бас киімдер бізде өте әдемі түрде, ашық түрде. Былтырғымен салыстырғанда, былтыр түстері қоңыр, қара, сондай түстер болатын. Биылғы жылдың тағы бір ерекшелігі, міне, осы норкалардың үстінде болсын, қай терілердің үстінде болсын, осындай тастармен бұйымдалған, әшекеленген, міне, өзіңіз көріп тұрғандай. Ерлерде бас киім таңдағанда мән бере бермейтін ережелер бар. Мәселен, басты қысып тұратын, немесе тіптен кең тұратын бас киімнен мүлдем аулақ болыңыз. Тек мата, тоқыма бас киімнен гөрі аң терісінен жасалған құлақшындарды таңдаса, сәнді әрі жылы болмақ. Ал кеңседе жұмыс істейтін ер адамдар ішінде жүні бар кепка таңдағаны жөн. Бас киімді дұрыс таңдау арқылы түрлі ауру сырқаудың алдын алып қана қоймай, сәнді көрінуге болатынын естен шығармаңыз.